Конференцияға келіп отырмыз. Нұр Отан партиясымен және Білім және ғылым министрлігінің қатысуымен болып жатқан үлкен конференцияға келіп отырмыз. Бұл конференция осы ата аналарға арналған, яғни бұл конференцияда біз өзіміздің ішімізде болып жатырған сұрақтарға деген жауабымызды аламыз деген үміттеміз. Яғни осы конференция арқылы біз ары қарай өзіміздің бірінші классқа келген балаларымызға қосымша жәрдем беріп, оны ары қарай дұрыс бағыт бағдар беріп, осы ұстаздармен бірге байланыс жұмыс жасауды ары қарай үйренеміз деген ойдамыз. Біз балаларымыздың жақсы, сауатты, білімді болып шығуына ата ана біз өзіміз себепкерміз. Егер біз балаларымызды қолдап, ата аналармен тығыз жұмыс жасасақ, мектеппен тығыз байланыста болсақ, біздің балаларымыз жақсы, ұлағатты адам болып шығуына сенімдімін. Барлық ата аналарға және оқушыларға сәттілік!